Assalamu alaikum, ardakta ağayın kadarmende körülmen, iman şuvağı bul jolu özlerinizge meşit ädebi degen taqırıpta sunğalı otur. Osı orayda arnayı miman şakırtkan edik. Tanıs bolunuzdar, Kazakstan Müslümandarı Dini Basqarması Uağız Nasihat bölümünün mengerüşüsü Batırjan Berденұлы arnayı kelip otur. Assalamu alaikum ağa, hoş geldiniz. Amin. Endi meşit bul kulşuluk jasalatın orın, jalpı bizdin ömürimizdegi Adam ömründeki meşitin oranı kanday, nesimen erekşe meşit? Ostamasıdaq. Bismillahirrahmanirrahim. Asa rahımdı, erekşe merimdi Allah'ın atımen bastayımın. Allah Ta'ala el jurtumuzga amandık bersin. Erine, her bir Müslüman balasının bu ömürde erekşe onun jüreğinin törünen oran alatın, onun kıbılası bolıp sanılatın, katelik istese tövbe jasaytın, жер бетіндегі ең көркем үй ол Алланың үйі мешіттер. Сондықтан бұл қай кезеңде болмасын, қай дәуірде болмасын, біздің кешегі қиыншылық замандардың өзінде бүгінгі тәуелсіздіктен кейінгі кезеңдердегі мешіттердің жағдайын барлығы Аллаға шүкір бұл жер бетіндегі қаланың, елдің көркін білдіріп тұрған бұл мұсылманның жүрегінде ерекше орын алатын ғибадат үйлері. Сондықтан бұл мұсылман қоғамында, адамзат өмірінде мешіттің орны бөлек. Өйткені ол жай ғана үй емес, ол Алланың үйі. Алланың үйі кімдер келеді Алланың үйіне? Алланың үйіне түрлі адамдар келеді. Түрлі адамдардың тағат ғибадатын орындайтын, тәубе ететін, садақасын беретін, сыйынатын мейірімді де жаратушы Алладан сұрайтын дұға тілектерінің барлығының тоғысатын үлкен рухани орда ол мешіт. Сондықтан біз мешітті бұл қазақ тілінде мешіт деп атады. Өйткені мешіттің сөз төркіні ол түбі мәсжид деп айтамыз. Мәсжид сәжде етілетін жер деген сөз. Сәжде етілетін жер, құлшылық орындалатын мекен. Сондықтан біз иншалла бұл жер бетіндегі мешіттерді көркем түрде мысалы барлығымыз бала болып өстік қой. Мысалы біздің бабаларымыздан, үлкендерімізден өсиет болатын. Мешітке қарап қол созба. Мешітке қарай аяқ созба. Мешітке қарай дәрет сындырма. Мешітке тарапына қарай түкірме. Неге? Өйткені бұл кез келген адам баласының бұл құрмет тұтатын мекені. Мейлі ол бес уақыт намаз оқитын шығар, мейлі ол бес уақыт намаз оқымайтын шығар, біздің Аллаға шүкір қазақ халқында, мұсылман қауымында бүгінгі күнде әрқашан біз оны қастерлейміз, құрметтейміз. Өйткені ол Алланың үйі. Енді Батыржан ұстаз, осы мешітте парыз амалдарды өтеудің сауабы қандай? Әрине, біз әрбір амалдардың сауабын, оның дәрежесін, оны ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның өсиеттерінен естиміз, өсиеттерінен көреміз. Ардақты пайғамбарымыз не деп айтты? Бұл үйде жеке оқылған намаздан мешітте жамағат болып оқылған намаздың сауабы 27 есеге артық болады деді. Енді бұл ғибадат тұрғысынан. Ал енді шында да сіз үйде де намаз оқисыз, бірақ Алланың үйі мешітте сіздің бір ғана мақсатыңыз бар. Сауап алу, жамағат болып, Алланың құзырында сол жамағаттың сауабын алу мақсатында мешітке қарай баратын болсаңыз, мешітте сол парыз намазыңыз өтейтін болсаңыз, онда иншаалла Алланың құзырында үлкен есе сіз сауапқа кенелесіз. Ал енді осы жерде айта кететін жайт, Аллаға шүкір енді біздің шариғатымызда жалпы жер пайғамбарымыз исламға халал етілген. Мысалы, кез келген жер намаз оқитын мұсылман үшін жер беті ол халал. Мысалы, біз сапарда жүрсек те, жазық далада жүрсек те, сондай ақ мынау үйде жүрсеңіз де, жұмыс орнында жүрсеңіз де, сіз қай кезде болса да сіз намазыңызды оқи аласыз. Оған ешқандай бір шектеу жоқ. Ал мешітке келіп парыз намаздарды
жамағат боп бірге оқудың сауабын пайғамбарымыз осылайша қызықтырған және де оның сауабының Алла құзырында ерекше болатындығын айтқан. Бұнымен қоса әрине мешітке барудың өзі де сауап. Бұл сіз бірінші намаз оқу үшін бара жатсыз, парыз намазды өтеу үшін. Оның сауабын алдыңыз. Ал енді мешітке бара жатқан кездегінің өзінің сауабы бар. Айталық, Алла елшісі саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, қандай да бір кісі, қандай да бір пенде үйінен жақсылап дәретін алса, дәретін алып болғаннан кейін Алланың үйлерінің біріне, яғни мешіттерге намаз оқу үшін, намаз өтеу үшін мешітке қарай жолға шықса, онда оның әрбір басқан қадамы, мысалы оң аяғы әрбір көтеріліп басқан сайын, оның дәрежесі Алланың алдында, Алланың құзырында дәрежесі көтеріле береді дейді. Әрбір сол аяқты қадамдап басқан сайын, оның қате кемшілігі, күнәсі кешіріле береді дейді. Қараңыз, сіз мешітке қарай қадам басуға ниет еттіңіз, сіздің қадамыңыздың өзінде үлкен осындай Алла елшісі айтқан, саллаллаһу алейхи ва саллям осындай ұлық мәртебеге, сауапқа, Алланың құзырындағы дәрежеңізден артық дәреже бар ма? Алланың құзырында сіздің дәрежеңіз, мәртебеңіз биік болса, дәрежеңіз қалай көтеріледі? Міне осындай қарапайым үйде жақсылап дәрет алдыңыз, Алланың үйінің мешіттерінің біріне қарай қадам жасадыңыз. Бұған жаңағы бір қандай да бір дүниенің, мал дүниенің болуы немесе таршылықтың болуы шарт емес. Бұған шынайы ниет керек. Алланың құзырында сіз дәрежелі пендеге айналасыз. Алла разы болсын. Енді мына әрине осы кез келген жерге барудың бір өз орны бар. Бір жерге бір жаңа әдемі киініп барамыз. Осы мешіттің де енді өзіндік тәртібі болады. Соған сай киінуіміз керек. Жалпы мешітке кіру әдебі жайында сұрағым келіп отыр. Мына қалай киініп барамыз өзі мешітке? Дұрыс айтасыз. Бұл өте маңызды. Өйткені қараңызшы, бұл адам баласы пенде болғаннан кейін кейде түрлі ой түседі ғой ойына. Алайда сізді мысалы бүгін қонаққа шақырса біреу, сіз өзіңіздің үйдегі жүрген киіміңізбен қонаққа барар ма едіңіз? Жоқ. Сіз қонаққа баратын киіміңізді әзірлейсіз, оны дайындайсыз, жаңа киім киюге құмарланасыз. Жаңағыдай ескі киім киіп жүрген болып, сол киіміңізбен сол қонаққа барғыңыз келсе, кішкене бір түрлі көңіл күйіңіз болмай тұрады. Жаңалау киім кигіңіз келіп тұрады, пендесіз ғой. Бірақ сіз қараңызшы, сіз әлемдердің Раббысы, күллі әлемді жаратқан, жаратушы Алла Тағаланың қонағы болып мешітке бара жатырсыз. Сіз кімнің қонағысыз қараңызшы? Сіз Алланың қонағысыз. Демек, әлемдердің Раббысы Алла Тағаланың құзырына сіз мешітке келе жатқан кезде үйдегі ескі киіммен келу қаншалықты дұрыс деп ойлайсыз? Міне мәселе осында. Адамның ол, біз хадистегі баяндаманы айтамыз. Пайғамбар сұлым хадисте бұлай деп айтты дейміз. Алайда сіз, кей адамдар хадистің өзіне сүннеттің өзіне қайшы сүннет жасап жатады. Жаңағыдай менің енді мешітке келе жатқан кезде киімің болса болды емес пе деп келе береді. Дұрыс, киіміңіз болса болды, әурет жеріңіз жабылса сол киіммен келіп намаз оқи аласыз. Бірақ сіз қонақ болып келе жатсыз ғой. Алла Тағала пендесі Алланың үйінің біріне кіріп, Алладан алақан жайып дұғасын сұраса, Құдай Тағала сол пендесіне, бұл пендем менің үйіме қонақ болып келді, оның сұрағанына құр қол қайтаруға ұяламын дейді. Алла пендесінен ұялады құр қол қайтаруға. Яғни сіз алақан жайған дұғаңызға Құдай Тағала дұғаңызды қабыл етеді. Ал енді әлемдердің Раббысының құзырына мешітке келе жатқан кезде сіз міндетті түрде жаңа киіммен келуіңіз керек. Жақсы киіммен келуіңіз керек. Әдепті киіммен келуіңіз керек. Өйткені бұның өзі үлкен сүннет болып саналады. Яғни мешітке жақсы киім киіп келу пайғамбарымыздың сүннеті. Жақсы иіс семіну, бұл пайғамбарымыздың саусын сүннеті. Әтір семіну. Сол секілді мешітке енді келдіңіз, жақындадыңыз. Мешітке қалай кіресіз? Әрине оның да өзінің сүннеті бар. Мысалы мешітке бисмик аллахумма деп сіз оң аяқпен кіресіз. Алланың атымен деп оң аяқпен кіресіз. Бұл да маңызды.
оң аяқпен кіресіз. Мешіттің ішіне кіргеннен кейін де сіздің бар мақсатыңыз намаз оқу, құлшылық жасау. Ол мешіттің ішіне кіргеннен кейін өзінің әдебі басталады. Яғни кез келген адаммен дүние сөзін сөйлеспеу, жаңағыдай әркіммен бір қалжыңдаспау. Мешітке кірдіңіз. Ассаламу алейкум. Бисмика Аллаһумма. Аллаһум афтах алайна абуаба рахматик. Я Раббы, маған мейірім есігіңді аша гөр. Мені өзің жарылқай гөр. Оң аяқпен кірдіңіз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух деп амандасып кірдіңіз мешітке. Сіз осындай ниетпен кірдіңіз, сіз оның өзіндік сауабын аласыз. Оның оң аяқпен кіресіз. Ал енді мешіттен шығар уақытта сол аяқпен шығасыз. Оң аяқ іште тұру керек, сол аяқпен сыртқа шығу керек. Бұл енді жалпы мешіттің өзіндік келу, мешітке кіру әдептері. Алайда басты нәрсе ол шынында да адам баласының мынау жүріс тұрысына, шариғатымыз ерекшелігіне, ол тазалығымен, киім киюімен, оның мәдениеттілігімен өзгеден ерекше болып тұрады. Сондықтан жақсы киіммен, жақсы иіспен әдемі болып келгенге не жетсін. Енді жақсы істеп қалдыңыз ғой, осы одан бөлек мына мешітке мына жағымсыз иіспен бармау жайында айтылған, осыны бір толықтыра кетсеңіз. Әрине, мешіт бұл шынында да жамағаттың жиналатын орны дедік. Ол жерде жамағат жиналады. Біздің шариғатымызда ең бірінші сіз мұсылман баласы өзгеге қандай да бір зиян тигізбеу. Ол жаман иісімен болсын, жаман сөзімен болсын, қолымен, тілімен дейді ғой хадисте. Яғни, қараңызшы, сіз егер үйде дейді, үйде енді отбасыда болғаннан кейін өзіндік нәрі бар ғой деп сарымсақ жейді. Сарымсақ жейді. Сарымсақтың да өзіндік денсаулыққа пайдасы бар дейміз. Сарымсақ жегеннен кейін жамағат намазына келмеңіз дейді. Неге? Біріншіден ол иісті періште ұнатпайды екен. Екіншіден қасыңыздағы жамағат сізден жиіренеді. Жамағаттың өзі ыңғайсызданады. Жаман иіс тұрғаннан кейін, жамағатқа сіз қош иіс бере алмағаннан кейін бармаңыз дейді. Сондықтан біз сарымсақ, жаңағы жуа дейміз ғой, пияз жеген уақыттары мешітке бармағаныңыз жөн. Өйткені ол жерден сіз өзгеге бір залалыңыз, зияныңыз тимеу керек. Енді мына мешіт ақысы деген бар. Осы екі рахат намаз оқумен өтейміз. Бұл сүннет амалға жата ма? Әрине, мешіттің де өзінің ақысын беріңдер дейді. Мешіттің ақысы не деген кезде, ол мешіттің ақысы екі рахат намаз оқу дейді. Екі рахат нәпіл намаз оқу. Бұл енді парыз емес, бұл нәпіл. Нәпіл намаз болғаннан кейін, бұны мешітке кіріп, екі рахат намаз оқып алған, бұл ішінде да үлкен сауап амалдардың, нәпіл намаздардың ішінде сауап тұрғысынан да бұл пайғамбарымыз сасламның орындаған және бұл әрбір мұсылман баласына сүннет ретінде, мұстахаб ретінде айтылған нәпіл намаздардың бірі. Бірақ бұл сүн, кейде біз көріп жатамыз мынау мешіт ішінде сүннетті орындаймын деп сүннетке қарсы шығып жатады. Сүннетті орындаймын деп екінші бір сүннетке қарсы шығып жатады. Олай болмау керек. Сүннет орындалған кезде екінші бір сүннетке қайшы келмеу керек. Мысалы, айталық, сіз мешітке кірген уақытыңызда жұма намазының уақыты деп қалдыңыз. Кірдіңіз. Кірсеңіз имам құтпа оқып жатыр, уағыз айтып жатыр. Ол кезде макрух уақыт дейміз ғой, мынау намаз оқылатын үш кезде макрух уақыт дейміз. Таң шығып жатқан уақытта, мынау тал төбеге түске, тал түс кезінде, тал төбесіне келген кезде, тал түсте, сосын мынау батып бара жатқанда жағаласы намаз оқуға болмайды. Бұл макрух уақыттар. Ал осы уақыттарда мысалы сіз жұмаға кірдіңіз, жұмаға кіргенде имам құтпа айтып жатқан болса, құтпа айтып тұрған болса, онда ол кезде сіз салават айтып отырғаныңыз абзал болады. Екіншіден, мешітке кірдіңіз, кіріп келсеңіз, қамат айтылып, жұрт парыз намазда тұр, сап түзеп қойған. Мен екі рақат
meşit aksın oğukhan joğukum oy dep barıp bir ırışta meşit namazın oğuğa tıyım salındı. Birden parızğa qosılıp ketu kerek. Osı sekildi bizdin özimizdin makruh vaqıtlarda tıyım salınğan vaqıtlardan tıs kezlerde әрине meşit aksın oğup nəpil namazın oğukhan savap. Ötken nəpildir ol şınıda kiyim ketik toltıradı, ol ahirette de özünün savabını aladı. Al bırak айта кететін нәрсе сол, қазір жамағатқа айтатын сол, көбісі жамағат біле бермейді, кіреді де жаңа біз құтпа оқып тұрған кезде намаз оқып жатады. Ол дұрыс емес. Адам жанындағы көп адамға кедергісін келтіріп жатады. Кедергісін келтіру бір бөлек, екіншіден ол сүннетке қайшы нәрсе амал жасап жатыр. Ол жерде ол салауат айтып отыру керек. Яғни құтпаны тыңдау керек. Ол намаз оқылатын уақыт емес. Сондықтан осындай кездерге назар аудару керек. Осы өзінің жадында болу керек. Әрбір мұсылман баласы өзінің тыйым салынған кездерін білген дұрыс. Енді ұстаз, мешітке ертерек бару, парыз, намазды күтудің сауабы қандай? Әрине, әрбір намазда екінші намазды күтудің сауабы ерекше, ұлық. Әрине, оны жасай алса, жамағат мысалы бесі намазын оқып, екінтіні күту. Немесе таң намазын оқып болып, дұға намазын күту. Сынды бұның бұған қатысты пайғамбар сасылам хадистері бар. Бұл үлкен сауап. Әрине мешітте отырса, екінші бір намазды күтетін болса, ол тіпті нәпіл ұмыра жасағандай, нәпіл садақа бергендей, нәпіл жаңағы түрлі қайырлы істер істегендерден жақсы деген. Ал енді оған отыралса, күтайлғаны ол өте абзал болады, өте жақсы болады. Қаны кей, ақшам оқып алып, құптанды күтіп отырса. Бірақ құптанды күтіп отырым керек деп отырып, қазір күнімізде енді қазір кез келгеннің қолында телефон ғой енді отырып, телефон шұқылап, бір мешіттің ішіне кіріп, бір әдепсіз түрлі YouTube каналынан немесе біреудің болып жатқан әзілін көріп отырып, енді бұл әдепке сай емес. Бұған байқау керек. Мешітке кіргеннен ол жердегі пайғамбар сасылам айтқан хадисіндегі мағына не? Бір намаздан екінші намаз күтудегі мағына не? Ол зікірмен отыру керек. Ол жерде Алланы ұлықтаумен отыру керек. Тәсбихаттармен отыру керек. Сол секілді дұғамен отыру керек. Ал енді кіріп әртүрлі бейәдеп нәрселер жасайтын болса, онда ол сауабын ала алмайды оны. Осыған назар аудару керек. Енді мына Алла үйінде ішіп жеу қаншалықта деп ке жатады? Енді бұл пайғамбар сасылам хадисінде де, пайғамбар сасыламның өмірінде де бұл кездескен, бұл бар. Мешіттердің ішінде тамақ жеуі, мешіттердің ішінде жаңағыдай құрма жеуі деген секілді. Бұл енді пайғамбар сасыламның өмірлерінде келген. Ал енді қай кезде тамақ жемеу керек. Мешітке кірген кезде де кіріп отырып алып тамақ жей беру емес, бұл жерде мақсат ауыз ашу болған, мешіттің ішіне кіріп ауыз ашатын болған. Нәпіл намаз оразаларда, парыз оразаларда, одан кейін кейбір енді пайғамбар сасылам дәуірінде кейбір мұқтаж, аш адамдар, жолда қалған адамдар мешітте түнейтін болған. Сол кезде мешітке келіп оларға тамақ әкеп беретін болған. Яғни ол біздің кешегі, біздің қазақ даласында да орын алған кешегі бабаларымыздың тарихында да бар. Мысалы, жолаушылар, жаңағыдай мұқтаж жандар мешітке барып, түнеп сол жерден жаңағыдай бір халықтың алып келетін тағамына мұқтаж болған. Яғни сондай мақсаттарда мешітте жеуге рұқсат етіледі. Екіншіден тыйым салынады қай уақытта? Ол намаз кезінде. Екіншіден құтпа айтып, жұма уағызын жүргізіп құтпа айтып тұрса, сенің тамақ жеп тұруың бұл енді сүннетке қайшы болады. Сол секілді намазға тұрған уақытында аузың шайнап келіп намазға тұру бұл да енді сүннетке қайшы болады. Намазға тұрған кезде ол ондай нәрседен аулақ болу керек. Жалпы бұл шариғатымызда мешітте тамақ жеудің рұқсат етілетін түрлері осы жаңағыдай. Алла разы болсын, өзіңізге, міне біздің де уақытымыз таяп қалыпты. Бүгін шын мәнісінде бір
жақсы тақырыпты көтердік. Алла үйінде құлшылық ордасында бос әңгіме айтпау, бос дүниелік іспен айналыспау, өзін бір жаңағы әдепті ұстау турасында жақсы бір уағызыңызды жеткіздіңіз. Қадірменді көрермен, бүгінгі біздің студия қонағы болған Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы уағыз насихат бөлімінің меңгерушісі Батыржан Мансұров ұстазға алғыс айтамыз. Осымен хабарымыз тәмам. Аман, саулықта, жақсылықта жүрсек.